Баршаны сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернеттен қалай ақша табуға болатын жолдарды көрсетемін. Арнаға тіркеліп кетіңіздер. Бұл бірінші бізге регистрация өту керек, сілтемесін описание қалдырып кетемін. Бұл хайп проекттің аты Car HG деп аталады. Бұл жақта біз ақша сала отырып, өзімізді 2 есе ақшамызды шығара аламыз. Бастапқыда анонс платформа, мына жақта картинкалар жүріп жатыр, қарап тұрсаңыздар, яғни бұл машинаға қатысты проект. Енді бұл, білесіздер, хайп проект кез келген уақытта жабылып қалуы мүмкін. Сіздерге айта кетейін, ақша салу салмау ол өз еркіндігіңізде. Бірінші регистрация өткен кезде өте оңай: өзіңіздің логин, пароль ойлап табасыздар, регистрация деген басасыздар. Как обычно, хайп проектте өтетін регистрация, оның дым қиындығы жоқ. Енді бірінші бізге ақша салу керек. Ол үшін «Дом» деген түймені баса отырып, «Добровольно активы» деген түймені басамыз. Және де бұл жақта бізге сеть таңдау керек: BNB, BEP20, TRX немесе TRC20. Әрине, мен TRC20-ны таңдаймын. Одан кейін осы адрес кошелекқа мен ақшаны жіберетін боламын. Минимальный пополнение 10 USDT-ден басталады. VIP-тің қазір сіздерге списогін көрсетіп кетейін. Мына біріншісі бізде 10 доллардан басталады пакет, яғни бұл жақта VIP емес, пакет деп аталады. Пакет бір жұлдыздық 30 доллар тұрады, екі жұлдыздық 90 доллар тұрады, үш, төрт, осылай кете береді. Және тоғыз жұлдыздық бізде 100 доллардан күнделік табыс әкеліп отырады. Бірақ та бұл әлі ашылмаған, скоро откроется. Ну, қазір сәтте төрт звезда ғана ашық тұр екен. Ол төртіншісі бізде 900 доллар тұрады екен құны. Жақсы, мен біріншісін сатып алған болатынмын 10 долларға, яғни бұл жақта бізге 1 доллар күнделікті табыс алып келіп отыратын болады. Бізде екінші пакет 0,50 USDT. Бірақ та, достар, мына жақта екі время, яғни сіз екі видеоролик көріп отырып, 1 доллар табасыз. Мына жақта тоже 1 доллар. Разница не десеңіздер, күнде просто мына жақта 90 күн, мына жақта 15 күн. Үшіншісі бізде звездочный пакет, 1 доллар, бірақ та үш время, яғни бұл 3 доллармен тең болады. Жақсы, егер де сіздер бірінші пакетті сатып алған жағдайда, мына жақта «Забивайте, чтобы получить доход», яғни бірден біз нөлін ғана істедік, яғни қазір істей аламын. Істеп болғаннан кейін, достар, обратный счетчик біткен кезде келесі біз өзіміз табысымызды ала аламыз. Так, қазір мынаны басайық, күте тұрамыз. Енді мына жақта «Рейтинг сразу» деген түймені басамыз. Мына жақта бейнеролик шығады, осы бейнероликті біз көретін боламыз. Көріп жатқан кезде қазір төмен жақта бізге 5 жұлдыз шығатын болады. Сол кезде біз 5 жұлдыз таңдау керекпіз, яғни рейтинг қоямыз. Міне, қойдым. Все, «Успех» деп шықты. Болды, біздің тапсырмамыз орындалды сәтті және де бізге 1 доллар жіберді. Мен уже 2 күн ішінде 2 доллар таптым. Яғни бірінші долларымды шешпеген болатын, мен сіздердің көздерінше қазір шешетін боламын. Ол үшін «Дом» деген түймені басамын, одан кейін «Отзывать», және де мына жақта «Основной сеть» деген таңдаңыз деп тұр. Біз TRC20-ны таңдаймыз. Адрес вывода, бұл жаққа өзіміз адрес кошелегімізді енгіземіз. Сумма вывода 2 доллар деп жазамыз. Пароль безопасный, яғни бастапқыда регистрация өткен. И «Поддержать» дегенді басамын. «Повышение» бөліміне кіріп көрсеңіздер, сіздің доходыңыз қай жақтан түсіп жатыр, статистика бойынша сіз бақылап отыра аласыз. Құйған 1 доллар 84 центіміз сәтті келіп түсті. Сондықтан бұл жақта ақша табу тапу енді көрсеңіздер болады. Сау саламатта болғанша.